Hello students, Excel grade 6 page 67 and 68. 6 сыныпқа арналған Excel кітабының 67-68 беттерін өтетін боламыз. Exercise 4, 4-ші жаттығу. Match the attractions to what you can see and do there and make sentences from your answers. Төменде берілген жерлерден не көре аласың және онда не істей аласың. Соны сәйкестендіру қажет. Жауаптарыңмен сөйлемдер құрастыр. Castle'да біз see towers, walls, cannons болады. Қамалда мұнараны көре аламыз және оның қабырғаларын көре аламыз деген сияқты. Art gallery, see paintings, sculptures. Суреттерді және әртүрлі мүсіндерді көре аламыз. 3. Shopping center, go shopping. Сауда орталығында сауда жасай аламыз. 4. Public gardens. Көпшілікке арналған бақтарда admire beautiful plants and trees. Әдемі өсімдіктер мен ағаштарды көре аламыз. 5. Aquarium. See fish and aquatic animals. Балықтарда, сондай-ақ суда тіршілік ететін жануарларды көре аламыз. 6. Museum. See statues, works of art and historical items. Музейде мүсіндерді және өнер туындыларын, тарихи заттарды көре аламыз. 7. Historic site. Admire ancient ruins, temples. Тарихи жерлерден көне ескі ғимараттарды, құлшылық орындарын көре аламыз. 8. Amusement park. Жауабы H болады. Go on rides. Ойын-сауық орталығында біз аттракциондарға міне аламыз. Енді мұнда сіздерге мысал берілген You can see towers, walls and cannons in a castle деп сөйлем құраған екен. Сол сияқты қазір бізде сөйлемдер құрайтын боламыз. You can see fish and aquatic animals in an aquarium. You can go shopping in a shopping center. You can admire beautiful plants and trees in public gardens. Exercise 5. 5-ші жаттығу. Match the words in the two columns. Бағандағы екі сөздерді сәйкестендір. 1. Visit a cosmopolitan. D болады. City. See famous landmarks. See the precious crown jewels. Visit art galleries. Try the UK's most famous dish. Take a black cab. Stay at luxurious hotels. 5B. Бістің басын орындаймыз. Use the phrases from exercise 5A to say or write a summary of the text. 5-ші А жаттығуында берілген фразаларды мәтіннің түйінін жазуға қолдан деген. Мәтіннің түйінін мысал ретінде былай жазсаңыздар болады. London is one of the liveliest and most cosmopolitan cities on the planet. You can see famous landmarks like Big Ben and Tower of London. Also, you can see Britain's precious crown jewels and visit art galleries. Try the UK's most famous dish, fish and chips. You can take black cabs to see all the streets of London. Exercise 6. 6-ші жаттығу. Imagine you are going to spend your holiday in London. Өз демалысында Лондонда өткізгелі жатырмын деп елестет. Act out your dialogue. Use ideas from the text in exercise 1. Бірінші жаттығудағы идеяларды пайдаланып, диалог құрастыру қажет. Мысалы, What are you planning to do this summer? We are going to travel to London. Really? What are you going to do there? I'm going to visit museums and art galleries. Are you going to see Buckingham Palace and the London Eye? Yes. That sounds great. Yes, I'm really excited about it. Exercise 7. 7-ші жаттығу. Listen and complete the gaps. Тыңда және көп нүктелерді толықтыру қажет. Мұнда негізінен сіздерге тыңдалым берілу қажет. Қазір тек жауаптарын айтып өтетін боламын. 1. Pacific Ocean. 2. Coral. 3. Sharks. 4. 6. 5, 6 pounds, 75. Exercise 8. 8-ші жаттығу. Complete the paragraph about a tourist destination in your country. Өз мемлекетіңдегі туристік орын туралы жаз. Think about attractions, shopping, food, accommodation. Use appropriate linkers. Ондағы аттракциондар, сауда орталықтары, тамақтары туралы ойлан деген. Біз өзіміздің еліміздегі
туристер көп баратын жердің бірі Бурабай туралы жазатын боламыз. Burabay is in Kazakhstan. It's a beautiful place and very popular with tourists. There are a lot of things you can do there. You can visit lakes and forests. You can eat traditional Kazakh food. You can go shopping for souvenirs. You can stay in hotels or guest houses near the lake. Page 68. Келесі 68-ші бетке өтетін боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Read the table. Кестені оқы. Бұнда сіздерге will және will not, яғни келер шақтың ережесі берілген. Келер шақ дегеніміз бізде алда орын алғалы жатқан әрекетті өзіміз жасайын деп атқан. Барлық есімдіктерде I, you, he, will қолданылады. Келер шақта мысалы, we will play football tomorrow. Біз ертең футбол ойнаймыз. Болымсыз түрін жасаған кезде will not қосымшасы қолданылады. He won't go out. Ол шықпайды. Will you miss the bus? Сен автобустан қалып қоймайсың ба? Жауап берген кезде yes, I will немесе no, I won't. Қазір осы ережеге қатысты жаттығулар орындайтын боламыз. Exercise 2. Екінші жаттығу. Will'ді қолданып, сөйлемдерді толықтыру қажет. It's hot. I'll open the window. Мұнда ыстық дейді, мен терезені ашамын деген. There is a lot of housework to do. Жасайтын үйдің жұмыстары өте көп. I'll help you. Мен саған көмектесем. I'm going shopping. Мен дүкен аралауға бара жатырмын. I'll come with you. Мен сенімен бірге барам. I haven't got any money. Менде ешқандай ақша жоқ. I'll lend you some. Мен саған бере тұрам. This bag is heavy. Мына сумка ауыр. I'll carry it for you. Мен тасып беремін. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Fill in will or will not to make true predictions about yourself. Өзің туралы шындық болатын болжамдарды will немесе will not арқылы толықтыру қажет. Ол қалай? Мысалы, біріншісінде I will go on holiday this summer. Мен осы жазда демалысқа барамын. Егер демалысқа бармайтын болсаңыздар, won't-пен толықтырасыздар. I won't go on holiday this summer деп айтасыздар. My parents will travel abroad next month. Менің ата-анам келесі айда шетелге демалысқа барады. My best friend won't phone me this evening. Менің ең жақын досым бүгін кешке маған хабарласпайды. Егер хабарласатын болса, won't-тың орнына will-ді қоясыздар. I won't visit a museum next month. Мен келесі айда музейге бармаймын. I will catch a bus tomorrow. Мен ертең автобусқа үлгеремін. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. Pronunciation contracted forms won't. Бұнда сіздерге, яғни will-дің қысқарған түрі берілген. Тыңдайық. I'll help you do the shopping. Және қайталаңыздар. I won't go out tonight. I'll stay in. Exercise 5. Бесінші жаттығу. Read the examples. Мысалдарды оқы. Say them in your language. Оны өз тіліңде айт, яғни қазақша. Is there a similar structure in your language? Бұл жерде сіздерге be going to ережесі берілген. Бұл да бізде келер шаққа қатысты. I'm going to eat. Мен тамақ ішкелі жатырмын. I'm not going to eat. Мен тамақ ішкелі жатқан жоқпын. Қазақ тілінде де осыған ұқсас ереже бар. Бірдеңе істегелі жатырмын деп айтамыз. Am I going to eat? Мен тамақ ішкелі жатырмын ба? Yes, I am. Yeah. Немесе no, I'm not. Жоқ. Біз going to ережесін өзіміздің қалауымыз немесе бір жоспарымыз туралы айтқан кезде болашаққа қатысты. Сол кезде қолданылады. We are going to spend our summer holiday by the sea. Біз жазғы демалысымызды теңізде өткізгелі жатырмыз. He is going to take a lot of photographs. Ол көп сурет түсірейін деп жатыр. For predictions based on what we see. Біз көріп тұрған нәрсемізге қарай болжам жасаған кезде осы to be going to-ды қолданамыз. Be careful, you are going to have an accident. Сақ бол, сен аварияға түскелі жатырсың. Мысалы, Құдай сақтасын әрине. Exercise 6. 6-шы жаттығу. Put the verbs in brackets into the correct form of going to. Going to-ды қолданып,
Жақшаның ішінде берілген етістіктерді дұрыс формада қою қажет. While on holiday, Asel is going to take a lot of photographs. Демалыста болғанда Әсел көп суреттер түсіреді. While on holiday, Qanat is going to visit local museums. Демалыста Qanat жергілікті музейлерге барғалы жатыр. Mr. and Mrs. Umarov are going to wake up late. Умаров мырза мен Умарова ханым кеш тұрғалы жатыр. While on holiday, Берік is going to spend her mornings on the beach. Демалыста Берік өзінің демалысын жағажайда өткізгелі жатыр. While on holiday, Айдар is going to try local dishes. Демалыста Айдар жергілікті тағамдардың түрлерін татып көреді. While on holiday, Сәуле and Дания are going to stay at a hotel. Демалыста Сәуле мен Дания отельге тоқтағалы жатыр. While on holiday, the Исқақов family is going to buy a lot of souvenirs. Исқақовтар отбасы демалыста көп естелікке сыйлықтар алғалы жатыр. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдырыңыздар. Goodbye.